Көкшетау қаласында тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Соңғы 5 жылда облыс орталығында көп қабатты 109 үй қолданысқа берілген. Оның ішінде бюджет қаражатына 35, жеке инвестиция есебінен 74 үй салыныпты. Жалпы алғанда бұл 530 мың шаршы метр баспана. За счет частных инвестиций. Тұрғын үйлердің 87% жеке инвестициялар есебінен салынды. Оның ішінде жеке тұрғын үй құрылысы 60%. Биылғы 10 айдың өзінде 483 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Тәуелсіздік жылдары 62 мыңнан астам отбасы жаңа пәтерге көшті. Тұрғын үй құрылысы нұрлы жер, шаңырақ және бақытты отбасы бағдарламалар аясында жүзеге асырылып келеді. Халықтың әлеуметтік осал топтарынан шыққан отбасыларға ерекше жеңілдіктер қарастырылған. Жыл басынан бері осы санаттағы 194 отбасына осы бағдарламалар аясында тұрғын үй сатып алуға 1,8 миллиард теңгеге несие берілді. Жыл соңына дейін тағы 105 кредит беру жоспарланып отыр. Исходя из финансирования выделенного. Республикалық бюджеттен бөлінген қаржы есебінен ағымдағы жылы 131 көпбалалы отбасы үшін 12,5 мың шаршы метр үй салынды. Көкшетау қаласында 60, Ақкөл ауданда 12, Ерементау ауданда 20, Целиноград ауданда 30, Шортанды ауданда 9 отбасы баспаналы болды. Жыл басынан бері жалпы 169,3 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 2020 жылмен салыстырғанда өсім 18,5%-ке жетті. Айсәуле Сезбек, Иван Аднұров, Дархан Мұжыбаев, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.